Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан келген бір хадис бар. Кімде-кім Аллах үшін деп, Аллахтың ризалығы үшін деп, бір күн бірақ ораза тұтатын болса, Аллах сол бір күнменен ол кісіні 40 жылға дозақтан ұзақтастырады дейді. 40 жылға. Ол біздің мынау күндегі есеп емес, 40 жыл дейтін. Бәлки арғы дүниенің есебі. Ол күннің бір күні біздің 50 мың жылға татиды. Енді 40 жылды ойлаңызшы, қандай болады. Аллах табарака ва тағала, байқайсыз ба? Пендеге бұйырған бұйрықтары түрлі болып келеді. Ғалымдарымыз оларды фарыз, сүннет, мұстахаб деп бөлді. Тыйған тыйымдарын харам, макрух деп бөлді. Енді ақылына салған адам көреді. Парыздар азырақ болады, сүннеттер одан көбірақ. Мұстахабтар одан да көбірақ, мубахтар одан да көп. Осылайша Алла адамды қинамайшы деді. Бұйрық берсе де өз еркімен істесе екен деген бұйрықтар болды.